Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен бір сұрақ қояйын деп едім сіздерге. Менің бір танысым 30 жастағы әйел адам шындыққа таяу болып жүр. Бір іште 10 күнде тіп 2 жұма шымадай шебер еді. Енді сол үй жөнінде қандай аптекаларда бір дәрілер сатыла ма, үй жөнінде соны қойдыртуға бола ма? Аптекаларда бір дәрілер бола ма, арақ қойдыртатын? Жақсы, түсінікті сұрақ. Сұрақ түсінікті. Ол енді мысалы жаңағы ол апталап шет, 10-15 күн шет деп атыр, ол тәуелділіктің бір түрі. Маскүнемдік және алкоголизмнің уже белгілері анық айқын белгісі. Ол запой дейді, запойға түскен адам ғой. Ол енді оны үйде жатқызып емдей алмайды. Үйде жатқызып оған беріп және бере сап дәрілер бар, конечно, жаңағы құстыратын, сондай жүрегін там ішіп алса жаңағы бет аузы қызарып қан тамырға қан қысымы көбейіп кетеді, жүрегі соғады, сондай дәрілер бар. Оны жаңағы дәрігерлердің қарауымен, нұсқаулығымен ішпесе ол да зиян болуы мүмкін. Ол да зиян, конечно, ертең өліп кетуі мүмкін, өліп кетуге дейін апарады. Не болмаса сондай арақты ішіп, араққа үйреніп кеткен адам ол өз еркімен тез қоя қоймайды да, олардың қан қысымы көтеріледі деген сияқты, жүректері, жүрек ақаулары. Яғни ол араққа салынған адам 10 күнде үш апталап бір айлап ішетін болып тұр ғой. Енді қараңыз, ол кісі неге үйде емделгісі келіп отыр? Мүмкін ақылы емделуге ол кісілердің қаражаты көтермейді, сондықтан да тым құрғанда үйде емделейікші деп отыр. Тегін емделудің жолы бар ғой. Үйде, да, тегін емделудің жолы бар. Келсе мамандарға жолықса болды, арға емделуге болады. Өзінің ниеті болып жаңағындай өз арақ ішпей біреу қарап отырып жанда сол нетсе, онда емдеуге де болады, ондайлар.